Сәлем достар, мен байқағаным iPhone-дағы EAC деген белгіні көбісі білмейді екен. Сол туралы бүгінгі видеода толық ақпарат айтамын. Ал мен бастайым, сен тіркел, лайк бас және iPhone бар досыңа жібер. Кеттік. Ең қызығы, iPhone-ның қорабын ашпай тұрып, біраз мағлұмат алуға болады. Мысал қараңдар. Ең бірінші түсініп алайық, iPhone-дар Қытайда жасалады. Ең кейінгі уақытта iPhone 14-тер Үндістанда жасай бастады, бірақ оған дейін тек Қытай жасайды. Және iPhone жасаған кезде белгілі бір мемлекетке арнайы жасайды. Мысалы, Австралияға, Бразилияға, Канадаға бөлек-бөлек iPhone-дар арналған. Бұрын ол не үшін жасалған? Бұрын естеріңізде болса, жаңағы розеткалар әртүрлі болатын. Сол үшін жасалған. Кейінгі уақытта неге өйтіп бөліп тастағанын өзім түсінбей тұрмын. Соған қарамастан осы уақытқа дейін әлі iPhone-дар бөлек-бөлек мемлекетке жасалады. Бірақ тренд елдері, яғни Қазақстан, Ресей, Әзербайжан деген сияқты, Қырғызстан деген сияқты мемлекеттерге тренд елдеріне EAC деген белгі қояды. Оны таңғалмаңыздар, ол жаңалық емес, өйткені осы уақытқа дейін мысалы сіздер какао аласыздар ма, мысалы сіздер шай аласыздар ма, дүкендегі қаймақтың өзінде EAC деген жазу болады. Ол TMD елдерінде сатуға болады деген сөз. iPhone-да да сондай EAC деген жазу болады. Яғни iPhone официалды түрде Қазақстан жеріне келіп, Қазақстан, Ресей мемлекетіне сатылатын болса, ол EAC деген белгілі қойылады. Яғни ол таможнадан өткен официалды түрде сатылады деген сөз. Ал егер iPhone мысалы Австралияға арналған болса, бірақ ол Қазақстанда сатылса, ол официалды емес. Ол да оригинал. Бірақ официалды емес. Енді екеуін салыстырайық, қараңдар. Екеуі де оригинал, бірақ біреуі, мысалы, Австралияға арналған, біреуі TMD елдеріне сатуға арналған. Ал енді ол несі жаман десеңіздер, қараңдар, түсіндіріп айтайын. TMD елдеріне арналған, яғни сіз Қазақстанда тұрып, немесе Ресейде тұрып, EAC-сы барын алып, ертен брак болып қалса, немесе сынып қалса, өзімен өзі. Оны жөндеуге тегін бір жылдық гарантия бар. Ал егер сіз Канадаға арналған iPhone сатып алсаңыз, және ол сынып қалса, Канадаға барыңыз. Канадаға барып жөндеңіз. Көрдіңіз ба, қандай кемшілік. Бірақ ол қатты қорқатын зат емес, өйткені мысалы сіз біреуден сатып аласыз ғой, мысалы бір Жәнібектен сатып аласыз ғой, ол Жәнібек сізге гарантия береді, енді өзінің сөзін береді деген сияқты. Егер ол сынып қалса, сол Жәнібекке бересіз, Жәнібек сізге өзінің ұятына байланысты жөндеп береді. Сонда егер EAC официалды түрде келсе, таможня төленсе, және үлкен дүкендерде сатылса, яғни ол қымбатырақ болады. Сұрамаңдар, неге EAC қымбат болады? Өйткені ол осылай. Ал EAC еместер, оны дүкендер БЦА деп атаған. Неге атаған? Дұрыстап айтамаймын, өйткені БЦА деген ол официалды емес, яғни орысша айтқанда серый деп аталады, контрабандамен келген iPhone-дар. Ұзын сөздің қысқасы, екеуі де оригинал, екеуі де жақсы жұмыс істейді, екеуі де көпке шыдайды. Екеуінің запчастары бәрі бірдей, бірақ біреуі таможня төленген официалды түрде Қазақстанға келген, ал біреуі контрабанда арқылы кірген. Енді оны қалай білуге болады? Біріншіден, қорабында әлі ашпай тұрып, EAC деген жазу болады, және белгісі болады EAC деген. БЦ-ларда ондай болмайды. Екіншіден, сатып алған кезде мына артында орысша, қазақша, арабша, ағылшынша аудармасы болады. Ал жаңа БЦ-ларда қытайша болса қытайша, немесе үндістан болса үндістан тілінде болады. Көрдіңіздер ма қандай айырмашылық? Ал егер ашылған iPhone-ды көретін болсаңыздар, обустройство деген ішіне кіріп, ең астында правовая информация, яғни заңды информация деген ашсаңыздар, ішінде EAC деген жазу болу керек. Болса, ол заңды түрде келген, яғни салық төленген, ал болмаса, ол сол. Енді бүгінгі видеода мен айтайын дегенім, EAC деген ол оригинал, оригинал еместігіне ешқандай қатысы жоқ. Енді осы уақытта мен талай iPhone-лар алдым өзім. iPhone 14 Pro болсын, iPhone 12 mini болсын, iPhone 10 болсын. Мен ылғи алған кезде әрине бағасына қараймын. Мысалы, EAC-ның бағасы iPhone-дан қымбатырақ болады. Мысалы, мүмкін 50 мың теңге, мүмкін 100 мың теңге деген сияқты. Мүмкін біреуге ол маңызды емес шығар, бірақ мысалы маған маңызды 50 мың теңге деген сияқты. Сол үшін мен EAC емес, БЦА телефон, iPhone аламын. Қорқатын ештеңесі жоқ, айтып отырмын ғой, ол екеуі де оригинал, екеуі де. Бірақ білесіңдер, енді жалпы глобалды түрде қарайтын болсақ, ол әрине дұрыс емес, глобалды түрде.
Бирок мен энди жеке адам болгондон кийин мен өз пайдамды ойлоймун. Сол үчүн мен арзан телефон тандаймын. Ал сен кай телефон алыш эдин? Кымбатыраак ИАЦ-мы алде контрабанда менен келген арзаныраак 100 000 теңгеге арзан бытса аласың ба? Комментарийге жаз. Энди түшүнгөн чыгарсың ИАЦ деген не экенин. Түшүнбөсөң, әле сұрақтарың болса, комментарийге жаз. Ал түшүнсөң, немесе досыңа түшүндүрө алмай жүрсөң, бөліс бұл видеомен.